Бүгін Павлодар қаласында Ұлы Отан соғысының қатысушысы 30 жылдан аса судьялық қызметте болған Уәлихан Каменовке мемориалдық тақта орнатылды. Еске алушы шарасында оның туыстары, замандастары және бірге еңбек еткен әріптестері жиналды. Уәлихан Каменов Көкшетау өңірінің тумасы. Кеңес әскеріне барып келгеннен кейін еңбек жолын Павлодар облысында бастаған. 1951 жылы бұрынғы Ермак ауданының халық судьясы қызметінде болған. Бұл бағыттағы жұмысын өңірдің түкпір-түкпірінде зейнетке шыққанға дейін жалғастырды. Ұлы жеңістің 75 жылдығына орай бүгін Уәлихан Каменұлына мемориалдық тақта орнатылды. Өзі Көкшетау елінен болса да, туған жері Көкшетау болса да, бірақ еңбегі 36 жыл Павлодар облысында қызмет етті. Қызмет енді әр аудандарда, Ақтоғай аудан, Железинка ауданында қызмет істеді, Ақсу ауданында қызмет. Ақыр кезде Павлодар ауданында соттың төрағасы болып қызмет істеді. Сол істеген қызметтің мемлекет өте жоғары бағалады. Ол кезде Совет Союзы ғой, Совет Союзынан Москвадан юстиция министрінің грамотасына берілді. Уәлихан Каменов Ұлы Отан соғысының қатысушысы, бірнеше төс белгімен ордендермен марапатталған. Артында қалған 6 баласы әкесінің адал жолын жалғап, қазір түрлі салада еңбек етіп келеді. 6 бала бар, бәрі қазір жан жақта, үлкен Қарағандыда, Астанада, Алматыда, Көкшетауда, Павлодарда. Елінің елеулі халқының қалаулы азаматын жиналған жұрт жақсы сөзбен еске алды. Бірге еңбек еткен үзеңгілес достары оның қызметіне адал болғанын айтады. Самал Қалиқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.